Жұмыссыз жүрген ауыл жастары жұмысқа орналастырылады. Ол үшін жас маман өзінің тұрғылықты жеріндегі Қазпошта филиалына барып өтініш білдіруі тиіс. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша салынатын құрылыс нысандарында жұмыс істеуге ниет білдірген жастардан өтініш наурыз айының 5-нен бастап 15-іне дейін қабылданады. Бүгін Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысы мен Қазпошта акционерлік қоғамы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Осы шара аясында тұрғындарға толық қанды ақпараттық қызмет көрсетіледі. Туындаған кез келген сұрақтың жауабын жас маман KZ 2050 Movement Skype аккаунт арқылы немесе 72 94 70 телефонына хабарласып ала алады. Астананың коды 71 72. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша салынатын құрылыс нысандарында жұмыс істегісін келетін жастардың тізімін үкіметке жолдайтын боламыз. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша қанша жастар қай жерде жұмыс істегісі келетінін біледі. Сол тізім арқылы үкімет өзі оларды жұмыс орналастыру жолдарын қарастырады.